Достар, бүгін понедельник. Осы адамдарды не істеуге болады? Алваса Платон Ильичин. Девушка. Үлкен ит па, немене? Ола мінекей, амандық дейді. Құтталма амандық деген. Бүгінді демалыс деп жариялаймыз. Достар, видео бастамай тұрып, мына Тарлан парк жөнінде айтып кетейін. Мен істеп жүрген Тарлан парк, мен қазір осы жерге номерін қалдырып кетем. Тіркелу номері, соған жазыңыздар өтініш, звондамаңыздар, көпшілік звондап сұрап жатыр. Әркімде әртүрлі жағдай болып жатыр. Барлығын түсіндіруге тырысып жатырмын, мен өзім жауап беріп жатырмын. Одан кейін техподдержка номерін, техподдержка өздері сіздерге жазады. Сондай болғаннан кейін, енді таксопарк не береді? Таксопарк тіркелгеніңізден кейін, 1-2 күн жұмыс жасағаныңыздан кейін, таксопаркке жазасыз, жұмыс жасадым, 2000 теңге регистрация үшін салып берсеңіз десеңіз, беріп береді. Одан кейін, каждый жексенбі, каждый воскресенье, 20 тапсырыстан жоғары жасасаңыз, көп жасасаңыз, 1500 теңге бонусыңызға қайтарып береді. Сол үшін мынау таксопаркке тіркеліңіздер, жазыңыздар, мен осы жерге номерін қалдырам. Ассалаум алейкум, достар, қалайсыздар? Қазақша каналы қош келдіңіздер, және сіздердің алдарыңызда мен Мұрат. Достар, бүгін понедельник. Бүгін понедельник, мен ойлағандай жұмыста болған жоқ, мен ойлағандай да жұмыс жасаған жоқпын. Қазір көрдіңіздер ғой, 9 тапсырыс, жоқ, 10 тапсырыс 14 мың теңге болды. Таңертең 2,5 сағатта 10 мың теңге істеп алған тұғым. Содан кейін жұмыстармен жүріп қалдым. Сол жұмыстар созылып кетті. Бір жұмысым Шанхай жаққа барып қайттым, екіншісі автосалонда кішкене бітпей қалған жұмыстар бар еді. О, мінекей, амандық дейді. Құтталма амандық деген алдық. Автосалонға бардық та, қазір видеосын қоям, Құдай қаласа, сол жерде машина тест драйв. Енді өзімізге айдауға рұқсат берген жоқ, базасы жұмыс істемей қалды. Одан кейін бізге өз айдап көрсетті машинаны. Біз негізі басқа машинаның тест драйвін қалап едік. Ол очередь екен, очередьке тұрып, анау істеу керек, мынау істеу керек дегеннен кейін, мейлі барын айдап көрек деп, Хавал Дарго деген бар ғой, үлкен ит па, немене аудармасы. Сол үлкен итті айдап көрдік, тәшіне айдап көрсетті, шынымен үлкен ит екен, объем 2 турба ғой деймін. Қаз сырт жағынан енді видео алуға кішкене мүмкіншілік болмады, аяқ астынан болып кетті барлығы, одан кейін ана ішінен алынған видеоларын қазір қояды, Құдай қаласа. Ал жұмыс деген бүгін байды демалыс болып кетті ғой. Негізі жұмыс жасаймын ооо деп шыққан адам таңертең. План болмай қалды, енді не істейміз. Господин пешеходу, господин дорожный знак, познавание велосипедиста, подражание полосы, адаптивный круиз-контроль, зона климат-контроль, одна зарядка для телефона. У него есть 8 режимов вождения, 5 из которых по внедорожью, по стандарту, есть у него там снег, трава, гравий, лухазы, песок, грязь. В каждом режиме у него по-разному распределяется крутейший момент между колесами. Гидромофта Халдес 5-го поколения, который распределяет крутейший момент между колесами. Автохолд, да? Да, автохолд, удержание полосы, это все здесь есть. Удержание полосы там, да? Не, удержание полосы, она у него, ну, то есть... Автоматически? Да, либо отключается, либо включается. Здесь traction control, помощь при спуске и, ну, управление там оптикой и багажником. Вот это круиз-контроль, да? Да, это круиз-контроль. Зеркало с автозатемнением. Слева полностью мультимедиа, справа мультимедиа. Да?
А гарантия сколько километров? 3 года либо 150 тысяч километров пробега. Все запчасти, все есть. Ну, смотрите, у нас сейчас уже строится завод в Казахстане, в Алмате он строится. То есть, даже если чего-то и не будет, то в 2024 году по плану уже запустить этот завод, будет абсолютно все. Ну, в России они популярны, в России их очень много, и поэтому некоторые даже допы покупают на Wildberries. Ну, доп оборудование, где-то если что-то нет, на Wildberries достаточно большой. Полицейский сейчас проеду прямо по ним, без тормозов жестко. Вот это автозатмение, да? Да, фактически. Если кто-то слепит, за ним. Это тоже полезная вещь. Моему машинку нравится то, что будет, такая вещь. То есть маршрут как будет? Здесь натурал, я особо натурал выйду, там небольшой круг буду. Это робот, так? Да, 7-ступенчатый робот с 2 мокрыми сцеплениями. Почему с 2? Потому что одна на четной передаче, а вторая на нечетной. Почему мокрая? Потому что она охлаждается маслом. Джаймин джумс сейчас айберем. Зенды, куда я голоса, осыны 20-мың, 25-мыңға жеткісе күшті болушет, бірақ аяқтарым ауырып 30-дан асқанның белгісі ба мынау. И оно, что-то оно, телефонда прикол көп шығып кетті. 30-дан асқанда, 30-дан асқанда деп бар ғой. Сол прикол рас беген деп қоямша. Мемлекеттік заказ қабылдап қойдық республика 34-тен. Молодежный бар ғой. Содан жастардан неге амандық 22 білмеймін амандық қай жерде екенін. Маған бәрібір барлық заказды қабылдап жатырмын. Ешкімді пропустить ету жоқ, ренжіту жоқ, барлығын таксимыз. Мынаны қараңыздар. 15 км 35 минут деп тұр, 35 минут үлгермейміз, Құдай қаласа. Қалай кеттік? Құдай қаласа үлгермейміз деген. Пробкада просто міне сағатты көріңіздер, 6 болт. Қазір мынау көрсетіп тұрған жолдары барлығы пробка болады. Мен бұны Көктал ма деп жүрсем. Мен бағанағы адресті Көктал деп ойлап қалдым. Көктал емес екен. Анау мәңгілік елдің соңғы жағы екен. Сол мәңгілік ел бітеді, сол адреске кіресің ғой. Солай 35 минут көрсетіп тұр. Ақшасы неше шығады? 35 минут үлгермейтін шығармыз. Мен сіздерге айттым ғой, 35 минут үлгермейміз деп. 40 минут. Спасибо за поездку. 15 км. Ой, қосыл. Мінекей қосылды. Ештеңе жоқ мен жерде. Қандай жерге келдік.
машина, что ли? А у вас оплата наличными? Девушка? У вас оплата наличными? У вас оплата наличными? Карта же у меня. Нет, у вас наличными. А почему? Не знаю. Всегда карта была. Списывалась. Сейчас подождите, я проверю. Давайте я туда встану. А? Туда встану, потом. Давай. Нету, к сожалению. Меня вообще не ловит ничего. Номер скажите, я вам позвоню. На эту номер закиньте. 740. Да-да, на эту номер можешь отправить. Хайтмурат выйдет. Давайте позже. А вот пошел. Давайте, диктуйте. Сколько вышло? 1210. 1210. Вот перевожу, смотрите. Угу. Все, ступи. Пришло, да? Да-да-да. А, все, до свидания. Осы адамдарды не істеуге болады? У меня... Ой, мен айттым да, кешіріңіз, сізде оплата наличными, у вас оплата наличными, десем. Почему? У меня всегда с картой списалось. Почему наличными? Блин, ну, кішкене, ну, вроде красивая, вроде умная, вроде адекватная. Жақсылап тұрып, боқтап берсең ғой, или жақсылап тұрып. Жоқ, менде, у меня показывает, что у вас оплата наличными десем. Давайте тогда не дейді, давайте тогда переводом. Одолжение жасап тұр да маған, ше? Как будто мен онан 10 рет алып тұрған сияқты. Бір поездкаға. Не үшін солай жасайды, ей? Мандай, бағанадан кейін осындай заказ шығып қалды. 33 минут жүріп алып келдім. Не алып кетті мынау? Маған көрсетейінші деп едім. 13 заказ 19 мың. Жүріп 20 мыңнан. Заказ от миньон. Заказ от миньон. Сағат 7. Ой, науқат ек ой, 7:48. Сағат 8:30. 15 тапсырыс 21 мың теңге. Болды бүгінге демалыс. Қайттық. Үйге кетеміз. Неге достар, осымен бітті бүгіндікке. Бүгін кішкене аз жұмыс жасап қалдық. Бүгінді демалыс деп жариялаймыз. Ел жақсы достар, келесі видеоларда кездескенше сау аман болайық.